Орал қаласында жылу желілері қайта жаңғыртыла бастады. Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы биыл ұзындығы 9 шақырым болатын жылу құбырларын ауыстырмақшы. Коммуналды кәсіпорын сол үшін 300 миллион теңгедей қаржы бөлген. Қазір Мұқит, Дәулеткерей, Павлодар, Шыңғырлау көшелері мен Зашаған ықшамауданында және айналмалы жолдың бойында орналасқан Алтын Алма базарының маңында күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Сондай-ақ нұрлы жол бағдарламасы бойынша қаланың жылу жүйесін қалпына келтіруге 600 миллион теңге қаралған. Кеңестік кезеңде салынып, әбден ескіріп тозған жылу желілерінің 53% қайта жөндеуді қажет етеді. Бір шамамыз келгенше соларды біртіндеп ауыстырып жатырмыз. Соның арқасында қала қыста жылусыз қалып көрген жоқ. Алдағы уақытта да солай болады деген сенімдеміз, дейді мамандар. Соның ішінде жылу электро орталығына 144 миллион теңгедей, жылу желістерін ауыстыру бойынша 154 миллион теңгедей, қазандық шаруашылығы бойынша 0,649 миллион теңгедей жоспарланып отыр. Нұрлы жол бойынша 4 жоба қолға алынып отыр. Бұл өте көп көмек біздің жылу акционері қоғамына.